1960 жылы Теміртау қаласында Магнит әдеби бірлестігі құрылды. Оның құрамына поэзия мен прозада өздерін сынап жүрген теміртаулықтар кірді. Әр кезеңде бірлестіктің қатысушылары Евгений Аксиненко, Дмитрий Оскин, Яков Захаров, Эдуард Широкобородов, Леонид Шупиков, Григорий Григориади, Любовь Шашкова және басқалары болды. Магнит әдеби бірлестігі үш ұжымдық жинақ шығарды. Онда Теміртау қаласы, Қазақстан магниткасы, Теміртаудың тағдыры мен сезімдері жырланды. Өткен заман мен қазіргі магниттіктерге арналады. С галактики по имени Любовь ты к нам, ну не иначе, прилетела. Ты на меня во все глаза глядела, глядела и моргала вновь и вновь. Оттенков примулы удобный твой прикид, шелом роскошный бабушкин подарок, он не скажу, чтоб был цветист и ярок, но царственен под ним твой дивный вид. Конфету благосклонно приняла, ручонкою от бабушки свободной, мне долго вслед махала, я голодный слагал стихи, забыв обед, дела. Ах, кнопка, счастлива, благословенна будь, планету одари своей любовью, своим рождением, мудрой, чистой новью, яви земле добро и жизни суть.